Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер. Қазақстан Республикасында білім беруді және ғылымды дамытудың 2020-25 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасында қалалық және ауылдық мектептердің білім алушылардың арасында білім сапасының алшақтықты қысқарту туралы айтылған болатын. Осы мәселені шешу мақсатында республикада 14 мектепте пилотты режимде ауыл мектебі жобасы енгізіліп, сол құрамға біз де ендік. Бұл жобаның мақсаты мектеп инфрақұрылымын түгендеу және қалалық пен ауылдық мектептердің арасындағы білім сапасының айырмашылығын азайту. Осы мақсатты жүзеге асыру үшін біз 4 бағытты белгілеп, жүйелі жұмыстар атқарып келеміз. СИЭС жайлы мектеп жобасы, мектептің материалдық техникалық базасын жақсарту, мастер-тиче үздіксіз даму жобасы, педагог кадрларды кәсіби тұрғыда шыңдау, білім беру қызметінің сапасын арттыру, хай-скул сапасы жобасы, оқушылардың білім сапасын көтеру, ғылыми ізденушілік қабілеттерін арттыру, IG ұрпағы жобасы, сыбайлас жемқорлықтан азат, патриот және бәсекеге қабілетті тұлға қалыптастыру. Біздің мектеп баланың жеке басын әлеуметтендіріп тәрбиелеу және дамыту процесі жүретін білім беру ортасының бөлігі. Бұл орта қауіпсіз, функционалды, жайлы және демалуды, бос уақытты жұмыспен қамтуды және білім алушылардың денсаулығын жақсартуды ұйымдастыруға қолайлы. Мұғалімдерді кәсіби шыңдау мақсатында бірқатар кешенді шаралар жүзеге асырылды. Атап айтар болсақ, Назарбаев зияткерлік мектебі дербес білім беру ұйымының оқытуды ұйымдастыру, оқыту, бағалау, тәрбие беру жұмыстарының инновациялық тәжірибелері мен технологияларын енгізудеміз. Әдістемелік шеберхана жобасы аясында Назарбаев зияткерлік мектебі және педагогикалық шеберлік орталығының тренерлерімен жүйелі жұмыстар жүргізілуде. Әріптестермен ақылдасу, сабақ талдау, әртүрлі деңгейдегі конференцияларға қатысып, пікір білдіру, жаңа идеялардың туына жол ашып отыр. Мектеп гимназияның білім сапасын арттыру мақсатында 90-дық білім сапасымен қатар 90 сайын тест тапсырмалары алынып, мониторинг жүргізіледі. Мектеп оқушыларының функционалдық сауаттылығын дамыту бағдарламасы бойынша тапсырмалар базасы құрылып, сауаттылығын анықтау үшін алынған жұмыстарды талдау, қорытынды шығару бойынша жұмыстар атқарылуда. Оқушылардың білім сапасын арттыру бағытында көшбасшы мұғалімдер мектеп оқушыларының 90 сайынғы білім сапасын мониторингін жасап, білім сапасы төмен сыныпты анықтап, lesson study зерттеу сабағы арқылы білім-білік дағдыларын арттыруда. Білім алушыларды ұлттық бірыңғай тестілеуге тест арқылы емес, оқу бағдарламасындағы тақырыптарды толық меңгерте отырып, өз білімдерін нақты уақыт шеңберінде көрсетуге үйрету мектеп ұстаздарының басты мақсаты. Мектеп гимназия оқушыларына 90 сайын алынатын жиынтық бағалау тапсырмаларының тағы басқа көрсеткіштерін қорытындылауы қадағалауда. Бұл басқарудың бүгінгі күні тиімділігі артып отыр. Егер бүгін жастар өз халқының рухымен тәрбиеленіп өскен саналы ұрпақ болмаса, онда елдің келешегі бұлыңғыр болмақ. Өйткені ұлттың барша мұрасы жастарға аманат етіледі. Осы саналы ұрпақ қалыптастыруда мектебімізде тәрбие жұмысы бірнеше бағытта қызмет атқарады. Құрметті әріптестер, мектеп гимназияны дамыту бағдарламасы аясында құрылған жобалар туралы ақпараттар сіздерді қызықтыратын болса, мына сілтемелер арқылы байланыса аласыздар.